Түркия Иерусалим қаласында елшілігін ашпақ. Бұл туралы осы елдің мемлекет басшысы Реджеп Тайып Ердоған Караман провинциясының тұрғындарымен болған кездесуде мәлімдеді. Жергілікті халықта бұл бастаманы қызу қуаттап отыр деп хабарлайды. Арнамыздың меншікті тілшісі Ержан Жүніс. Осыған байланысты Анкара мен Диярбакыр қалаларының тұрғындары бейбіт шеруге шығып, Ақштың таяу шығыс аймағындағы саясатына наразылық білдірді. Олар үш түннің қасиетті орны саналатын тарихи шаһарды ешкім меншіктеп алып, иелік етуіне құқығы жоқ дейді. Фақат, Құдыс шуанда... Қазіргі таңда Иерусалим басқыншылардың қолында. Сол себепті біз дәл қазір елшілігімізді ашалмай отырмыз. Алайда біздің бас консулымыз елшілік өкілдігінде қызмет етіп жүр. Негізі 300-інде бар. Енді ресми түрде ең жақын уақытта өз елшілігімізді ашамыз.